Шымкентте белгісіз біреулер жарық бағандарын электр қуатынан ажыратып кеткен. Олардың бұл әрекеті бейнебақылау камерасына түсіп қалған. Бұзақылық салдарынан қаладағы Қалдаяқов, Қазбек би, Байтұрсынов, Тәжібаев және Бәдібек би көшелері жарықсыз қалған. Мамандар қала әкімінің тапсырмасымен дер кезінде көше жарық шамдарын қалпына келтіріп үлгерген. Құқық қорғау органдары тәртіп бұзушыларды анықтап тұтқындады. Шымкент қаласы Шәмші Қалдаяқов, Қазыбек би көшелерінің жарық шамдарын өшіріп қала тұрғындарына кедергі келтіргені үшін кешірім сұраймын. Алдағы уақытта қайталанбайды. Жедел іздестіру шаралары аясында Достық шағын ауданының 1994 жылғы тұрғыны Нұржігіт Нәлібаев, бұрын сотты болған 98 жылғы Ерназар Әзімхан ұсталды. Оған қоса ол 2024 жылдың ақпанында 5 жылға жүргізуші куәлігінен айырылғаны белгілі болды. Әзімхан Ерназардың әрекетіне қатысты 10 тәулікке әкімшілік қамауға алу туралы шешім шығарылды. Қазбек би көшелерінде жарық шамды өшіріп, Шымкент қаласының тұрғындарына ыңғайсыз жағдай тудырғанына кешірім сұраймын. Мұндай жағдай енді ғана қайталанбайды. Полицейлер ізін суытпай үшінші тәртіп бұзушы 2000 жылы туған Аллаберген Еркінов есімді азаматты қолға түсірді. Ол Қазбек би, Рысқұлов және Қалдаяқов Дулати көшелерінің қиылысындағы жарықты өшірген. Бұл әрекетін масаң үйде болуымен байланыстырған. Қала әкімі Ғабит Сыздықбеков өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында тұрғындарды қала мүлкіне ұқыпты қарауға шақырды. Лаура Сарман, Диана Блезис, жаңалықтар.